Мұхтар Шаханов, Тана көз. Ізгілік пен ізеттің байлауында, мама қаздар самғайтын қойнауында, достық атты қазына аралы бар, сонау мақсат тауының жайлауында. Жұрттың бәрі баруға құштар оған, қоштар бол деп ешкім қыстамаған, өзін мәңгі бақытты санайды екен, сол аралдан оталып ұшқан адам. Шаттығы сай болса да тал бойына, бұлбұл қонып жатса да таңдайына, ол аралды көруді көп адамның қатал тағдыр жазбапты маңдайына. Бірін-бірі күндеумен жылан қарға, үні шықпай жатады бір аңғарда. Онда жалғыз деген сөз атымен жоқ, жеке дара ұшпайды қырандарда. Нар талабын салса да қандай жолға, тілектес дос пейілдер самғайдалға. Жүрмейді онда сатқындар саудагерлер, опасыздар отсыздар болмайды онда. Асау жылдар толқынын кешкін мейлі, сенім заңы оларда ескірмейді. Соқпайды онда самалы пенделіктің, тиындардың сыңғыры естілмейді. Алда теңіз, арқада дала барда, талабымыз табанды бола ала ма, биік ұстап бірліктің ақ желкенін, бізде жүзіп барамыз сол аралға. Намысыңның көйлегін сиялатсаң, сияғатар оғыңды ұяғатсаң, екеумізде қираймыз жүрегіңе, егер титтей жалғандық ұялатсаң. Ізгілік пен ізеттің байлауында, мама қаздар самғайтын қойнауында, достық атты қазына аралы бар, сонау мақсат тауының жайлауында. Алаулаймыз шығыстың ақтаңындай, кезіміз жоқ жататын ақтарылмай, сол аралға арман не жетіп өлсек, тек жете алмай қайтудан сақта Құдай. Мұрат, тағдырына өкпе айтып мұңаймаған, құрбы қыздың көзінде нұр ойнаған, екеумізге ортақ бір бақыт бар деп, кім ойлаған, ол кезде кім ойлаған. Сен ержеткен таулы өлкеде, мен держеттім жан досым, мен тербеткен бір арманды, сен тербеттің жан досым. Мен гүл терген тау бөктерін, сен де кездің талмастан, қарлы шыңдар қол бұлғайтын бізге бөркін алыстан. Етас сапам, көңіл шіркін, жоғалтқандай жалқысын, саған сақтап қоятынмын бір жіліктің жартысын. Екеумізде екі ананың еркеседік тел өскен, ерте сейіп, бақыт күткен арман атты белестен. Біздің қатал тағдырымыз қалай шебер тоғысқан, екеуміздің әкемізде оралмады соғыстан. Бір-бірінен жан аяспас дос болыпты оларда, дос болыпты біздің достық содан өнген болар ма. Менің әкем жау шебінде жаралы боп қалғанда, жан досымды қалай қиып қалдырам деп арманда. Көкірегін қарша жауған оқпен отқа қалқалап, сенің әкең 3 күн бойы алып жүрген арқалап. Айналасы қалың өлік, қалың орман өрт толған, сол орманда екеуі де жау оғынан мерт болған. Не жетеді келер күнге деген кәусар сенімге, екі досты ажырата алмапты ғой өлімде. Екеуі де көз жұмыпты құшақтасқан қалпында, екі өмірдің жалғасы боп біз қалыппыз артында. Ал анамыз бізді сірә көрген емес бөлектеп, ауыр күндер өтіп жатты, соғып жатты жел өкпек. Тірі адамның тіршілігі бітпейді ғой әрине, тұрып жаттық әкемізден қалған мына тар үйде. Күндер жылжып аға берді, біз білімге бас қойдық. 12-ден асқан кезде жұртқа еліктеп шаш қойдық. Міне солай жігіт болып шыға келдік кекілді, бір бақшада жарыс өскен қос бәйтерек секілді. Күнде-күнде гүл іздеп біз жайсаң жасыл алаптан, қосылып ән айтатынбыз, қайтатынбыз сабақтан. Кім біледі бізбен жүрген сорым әлде бағыма, ортамызда орта бойлы қыз болатын тағы да. Көзін оның көз жетпейтін бұл ауылда теңгелер, сондықтан да тана көз деп атай тұғын жеңгелер. Қуансақта, қайғырсақта қасымызда тана көзбен көңілдеді біздің ерке бала кез. Жол қысқарсын дейміз дағы жоқтан барды құрай кеп,
біз екеуміз тана көзді мазақтау шек былай деп. Жанарыңнан жас кетпейтін жасық болсаң бағаң не, тағы қиын өжет болсаң нартқызба. Сайранбайдың танасына көзің тартты амал не, енді бірақ ақылыңды тартқызба. Ол да бізді аямайтын, жоқтан барды құрай кеп, менің қалқан құлағымды мазақтайтын былай деп. Білесің бе, өмір деген өрікпіген бір ағын, әркім содан өзіне тән сыбағасын даулайды. Сені мына сыпырадай құлағың ше құлағың, Пернебайдың қодығының құлағынан алмайды. Ха-ха-ха. Мен тұра кеп қуатынмын, ол да тұра кеп қашатын, жеткізбейтін сонысына көңілі мәз боп тасатын. Қайран қамсыз балалығай, оған қазір дау барма, күлкімізден жаңғырығып жатушы еді тауларда. Ту төменде жан біткенің асықтырып тағатын, ақ көбігін шашып тұрып, ақсу күліп ағатын. Оның мөлдір суын ішсек, шыққандай боп құмардан, кеудемізде үнсіз ғана бұлқынатын бір арман. Үшеу едік, қайда барсақ қасымызда тана көзбен көңілдеді біздің ерке бала кез. Балаң жылдар байқатпастан өте шықты аяңдап, балалықтың біздің бастан көшкендігін баяндап, балалық шақ іңкәр дәурен сұңқар тауын шарлаған, өз көктемін сағынбайтын, аңсамайтын бармадам. Кеудемізде сенің ізің, сенің күзің жатады, балалық шақ боямасыз ақ көңілдер отаны. Аяймын мен аналарды, балаларын алдаған, аяймын мен балаларды, ойыншығы болмаған. Балалық шақ гүл жазира, балалық шақ байтаған, қартаямыз, бірақ саған ораламыз қайтадан. Саған оймен ораламыз, көңіл шалқып айтадан, ал сен қайтып келмейсің ау, оралмайсың қайтадан. Зеңгір көктен нұр төгілген сол бір көктем әлесте, гүл қуалап бірге шықтық қызғалдақты белеске. Қарт алатау қуанғандай перзенттерім келді деп, тана көзде жымияды қара көзі мөлдіреп. Тауды мақтап тастан тасқа секіреді балбұлақ, алдынан кездесерін ойлай мекен ол бірақ. Ойламайды ол мезетте, ойламадық біздағы, бәлкім оған күнәлі ме жастығымыз қызбалы. Нақ сол күні кеудемізде бір құпия от жанып, екеумізде тана көзге гүл ұсындық шаттанып. Ол мәз-мейрам иығына түскен қара шаш қандай әсем шырша таудан екі бұлақ қашқандай. Тым жайдары мейірімді мына тана көз қандай, ол қараса көлде тұнып қалатындай қозғалмай. Бақытыңды соның ғана маңдайына жазғандай, қарамасаң төзіміңнің терезесі тозғандай. Өтті солай тұңғыш рет тынышымды бұзған күн, тұңғыш рет сенен досым тана көзді қызғандым. Сол күн ойлар кеудемізді нәзік мұңға толтырды, үшеуміздің алдымызда екі тарау жол тұрды. Оян сақта бал сезімнің алғашқы асау әнінен, әппақ адал достығымыз биік тұрды бәрінен. Гүлдер екі шешек атты, талдар екі көк деді, бұл өмірден менің асыл аяуланам кеткелі. Ерте кетті ол мына тарлау маңдайымның сорына, жалғыз қалып көшіп бардым нағашымның қолына. Талпынса да таталмады тағдырының жемісін, ол сорлана не көрмеді мен үшін. Тым болмаса көре алмады ер жеткенін ұлының, үлгермеді келініне өргізуге бұрымын. Үлгермеді өзі соны арман етіп жүрсе де, қатал қыңыр тағдырына қарсы қарап күлсе де. Ақсу екі тасып өтті, қырлар екі көк деді, бұл өмірден менің ғазиз асыл анам кеткелі. Нұргүл апа, сенің анаң жанеді бір ақылды, қолға аттестат алған күні бізді өзіне шақырды. Қажыды ма жылдар бойы арқалаудан арманды, соңғы кезде өзін тіпті науқас меңдеп алғанды.
Төсегінен әрең тұрып келді дағы күлімдеп, иығымызға қолын қойды саусақтары дірілдеп. Қарақтарым ер жеткеннің белгісі ғой, міне бұл екі әкенің келер күнмен жалғадыңдар жүрегін. Деп жымиды жанын бір ой тербеткендей тасқынды, жанарында жазғы шықтай екі тамшы жас тұрды. Сосын жайлап барды дағы көк сандықты ақтарды, сыртта құстар сырлы сазға бөлеп жатты бақтарды. Нұргүл апа демі толқып, ерке желдей еспелі, көк сандықтан екі көйлек алып шықты кестелі. Біргеді ғой сенің анаң екеуміздің сырымыз, 10 жыл бұрын ырым етіп тігіп едік мұны біз. 10 жыл бұрын егіз қозы секілдеңдер онда да, жұрттың бәрі екеуіңе көз қадайтын таңдана. Сағымдай боп ой арбаған нұрлы күнге жетпекке, екеуіңді тұңғыш рет ертіп бардық мектепке. Екеуіңді екі орынға бөліп еді мұғалім, мұғалімге жалт-жұлт қарап екеуіңде жыладың. Мен ұстазға жақын барып өтінішпен сұрадым, бұл екеуін бөле көрме шырағым. Ұстаз үнсіз күлімдеді, болар бір сыр байқаған, екеуіңді бір партаға отырғызды қайтадан. Ой шуағы мол өмірге көздеріңді ашқалы, әліппені алға жайып ұстаз сабақ бастады. Сол сәт біздей бақытты жан болмағанда шығарақ, көпке дейін терезеден қарап тұрдық сығалап. Қайттық үйге жұбанысып, қуанысып, сырласып, сеніміміз байлам тауып, қиялымыз қырдасып. Қайда қанат сермесе де тірі адамның досы үміт, ақ шайдан көйлек тіктік екеуіңнен жасырып. Сендер мектеп бітіргенде сүйетуге бел байлап, сақтап қойдық. Өтті жылдар ойлар легін алғайдап. Келер көктем белестерін оймен шарлап кей күн біз. Екеуіңді тым ертерек ер жетсе екен дейтінбіз. Біз асықтық, алдаға сау, болашаққа асықтық. Асықтырды бізді өмірге деген өжет ғашықтық. Жап-жас едік, сұлу едік, бірақ ерге шықпадық. Арманды өлген екі достың шаңырағын шықпадық. Бізді намыс асырады, қиындықтан шықталып, екеуіңнен артық бақыт бар деп тағы оқпадық. Аңсаған күн келді бүгін, мұны еске алмау мүмкін бе? Бірақ марқұм сенің анаң жете алмады бұл күнге. Көнеді адам, көнеді екен пешенеге жазғасын. Нұргүл апа көңілі босап, іркіп алды көз жасын. Сыртқа шықтық, үстімізде желбірейді ақ көйлек. Біз достықты ұғып өстік, сөнбей тұғын от қой деп. Бұл ақ көйлек екі әкенің шапағаты секілді, екі ананың бізге деген махаббаты секілді. Екі аналық ар-намыстың жемісі бұл ақ көйлек, екі әкенің достығының жеңісі бұл ақ көйлек. Біздер іштей серт етістік, ана үмітін ақтауға, достық гүлін кеудемізде мәңгі тірі сақтауға. Терең өзен ағысындай уақыт үнсіз жылжыды, біз оқуға бара алмадық бұл жылы. Туған ауыл құшағында еңбек жолын бастадық, шарықтаған достық әнін тау самалы қашталып. Кеудесінде кең даланың арасында енжірдің, жылан бауыр тракторға тіркеуші боп сен жүрдің. Мен қырманға орналастым есепші боп айбарлы, алтана көз комсомолдың хатшысы боп сайланды. Хатшы болып сайланған соң бұрын еті тірі қыз бар билікті қолға алды, сол боп алды піріміз. Түске дейін шөпшілер де, түстен кейін қырманда, оның тіпті араласпас жұмысы жоқ бұл маңда. Алып ұшқан қыз қиялы сірә тыным тапқан ба, бірде ауыл сарайында жиын өтіп жатқанда. Алматыдан өкіл келді, желке шашы бір қарыс. Атор алхан ал кәсібі, жазу шәлде журналист. Бойдақ көзі, тана көзден айырмастан жанарын, әлденені сүйкеп жатты сусылдатып қаламын. Аптөтпей-ақ жігіт жазған мақаланы газеттен, жадыраса, дабырласа оқып шықтық кезекпен. Тана көзді суреттепті, жақын тартып аялай, әй сабазың, сөз асылын төккен екен аямай. Мұнан кейін хаттар қаптап кетті дейсің не түрлі, күзді күнгі талдан ұшқан жапырақтар секілді. Өзге біреу ортақтасып жүреме деп бағыма, жүрегімнен бір қызғаныш
бой көтерді тағы да. Кім болжапты, қандай жолдар күтер екен бізді алдан, қандай таулар қорғар екен бізді өмірде ызғардан, әлде ызғардан қашқандарға боламыз ба біз қорған? Жалт бұрылып кетпейміз бе қорқып жалтырымыздардан? Ол кездері мұның бәрі болатын тек ізгі арман. Тана көз. Біздің қайсар достықтың даңқы сіңген, өткен күнге оралып балқысын дем, жарты сырым шертілді жан досыма, енді саған шертейін жартысын мен. Қиял жолда күлгенмен үміт алдан, талай-талай нарлардың жүгіт алған, еске алмая қоярем сол шақтарды, еске алмауға болмайды ұмыт алман. Бұлбұлдар әнін шерткенде әсем бағынан, гүл жапқан алау қырлардың арғы жағынан, түсімде көрдім өзіңді бірде қалқатай, айтуған кезде ағарып алтын алқадай. Қыр жатқан кезде құлағын түріп, елеріп, әппақ бір нұрға бөленіп, мамырлы таңдай албырап, лаулап нұр жүзің, биіктен жанып жұлдызың, алғашқы жауған ақ қардай, орамал тартып басыңа, келдің сен менің қасыма. Төменде таудың өзені жатты гүрілдеп, жапырақ біткен дірілдеп, ай тұрды жүзі күлімдеп, менің де жаным нұрланып, жартасты жарып шыққан бір қызыл гүлдалып, өзіңе айнам ұсына берген кезімде, үрей сап шаттық сезімге, биікте таудан тас құлап, азанда қазан бар маңай, өзіңе деген сол гүлді бере алмай қалдым арманай. Сейіліп сәтта қырқаны жапқан арай нұр, боз тұман келіп бастыда, бейнеңді лезде жоғалтып алдым, қалай бұл? Шақырдым атап атыңды сенің, жаңғыртып бүкіл тау үшін. Қырларды кезді, қырқаны кезді, сен іздеп менің дауысым. Қуантып тұрып, қалайша маған кеттің сен, еркем қатпай тіл. Көңілімнің таңы түнерді демде, өзіңді таппай атпайтын, жарқ етіп жаным, жалп етіп өшкен армандай, құрақтар мұңлы ән салғандай, бұлақтар тоқтап қалғандай, тағдырмен тағдыр жалғанбай, үміттің белі талғандай. Елестер қаптап көзімді, айтуған кезде ағарып алтын алқадай, түсімде көрдім өзіңді, түсімде көрдім қалқатай, оянып кетсем келеді екен таң атып, алатау бір күн алтындай нұрға жалатып. Төменде жатқан еленбей, төбе мен қырға қарайды, саған да тәңірім биіктік берсін дегендей, қырқадан ұшқан кермаңдай маңғаз үш аққу, таңменен бірге таласып, көрінбей кетті долана сайдан арасып. Біріне бәлкім оқ тиген болар, бәсеңде ұшып барады, бәсең бір әнге салады. Мұң барма қайдам, осынау әнде сөзбенен айтып болмайтын, айтқанмен орны толмайтын, өзгенің емі қонбайтын. Нақ сол күні кешкілік тоғай жақтан қалды күлкің естіліп, жалт қарадым, жалт қарасам асыға, суға кетіп бара жатыр екенсің. Екі ағаттап жетіп бардым қасыңа, есіңде ме, су шашысы ойнадық. Жастық шақтың есер әні бойдалып, екі-үш тұлау сөз айтып ем аңдамай, 2 минут тұрып қалдың ойланып. Бәлкім қиял кемесінде жүздің бе, 2-3 деді тағдырымыз біздің де. Жалқын сәуле шашып еді батқан күн, жас баладай мәзмерам боп шаттандың. Алдымыздан қалың тоғай қалқалап, иығымыздан түксүйді жарғабақ. Мәңгі жырап қалатындай даңқынан айнымайды сол қатулы қалпынан. Сақ-сақ күліп бұл дүниенің мұңынсыз, бұлақ қана ағып жатыр тынымсыз. Тоғай іші емес еді көңілсіз, тұра бердім мен үнсіз. Әрең-әрең бір батылдық жинап ем, бірақ ол да сияқтанды сенімсіз. Бақытым ше, егер айтсам шынымды, әлі күнге аңғармайды ол мұңымды. Мен дегенде аңғал әрі құлақсыз, қорқам содан болама деп тұрақсыз. Осы сәтте батылдығым тіл қатты, қою керек бұлғақты. Адымыңды тұсаулайды жасықтық, кеудемдегі ерке үмітпен ағарман. Дүниеге ғашықтықтан жаралған, ерта жарап қалмақпысың солардан. Қозы көрпеш егер батыл болмаса, барар меді іздеп сұлу баянды. Іздеп барды, міне содан ғажайып, махаббатпен ұлы достық оянды.
Ойлаш өзің, жасықтықта бақ бар ма? Көзге ілінер мүсіні жоқ мақтарға. Бұлғай тұрыс, кей жандардың тағдырын жарты минут шешіп кетіп жатқанда. Батылдандым, қарсы алдымда сен тұрдың, қарсы алдыңда ойға батып мен тұрдым. Өзімді өзім ұстаудан да қалдым ба, бәлкім саған өшпес жара салдым ба. Рұқсатсыз сүйдім сені құшақтап. Кенет сыбдырлатып құрақты, бұлақ жақтан шыға келді бір атты. Бұл кім өзі сезім көлін шайқаған. Бізді көріп жалт бұрылды қайтадан. Танып қалдым, досым екен ол менің. Мұрат деуге әрең жетті дәрменім. Тоқтамады, қамшылап көктөненді. Үйге қарай шауып ала жөнелді. Ашуландың, жанарыңа мұң қонды. Маған қарап, қылығыңды бұл жолғы ер жігітке ұқсатпадым дедің сен, бекер ғана ұсақтадың дедің сен. Содан менің Мұрат досым көрінбеді бір апта, жаз жылыстап сарала көз қонып жатты қыратқа. Көрінбесін ал жұмысқа келмегені қалай бұл? Осы сұрақ көкейімде тұрып алды талай күн. Іздеп барсам үйінде екен, сәл жымиып қарсы алды, тынбай салды, қарсы алғаны маған тағы ой салды. Нұргүл апам қуанып жүр, шіркін қандай асыл жан, сүйіп жатыр маңдайымнан, иіскеп жатыр шашымнан. Әлде мені сағындыра түсейінші деп пе едің, мұның қалай? Тентегім-ау, тым хабарсыз кеткенің. Мұның қалай, қайда жүрсің, іздетіп ем таппадым, досың саған айтпады ма үйленгелі жатқанын? Жоқ дедім мен төмен қарап, кімге дедім артынан, лезде қалың ойлар қамап, көңілімді шалқыған. Кімге дедім, бұл жолы да шықты даусым тым қатты, Мұрат маған күлімсіреп, Зеркүлге деп тіл қатты. Кімді таңдау ол әрине, сені ғана еркіңде, сүймейсің ғой, айтшы қалай үйленесің Зеркүлге. Жалған деді ол, жалған деді бетін басып қолымен, артық айтпа, жете таныс емессің ғой онымен. Білем дедім, төмен қарап, білетінім расты, білуші едім шешесінде, ойы желтең тіл ащы. Зеркүл соның жалғыз қызы қабағына қараған, бұл маңайға былтыр күзде көшіп келген қаладан. Жұмыс та жоқ, оқу да жоқ, жүріп жатқан тектен тек, ал шешесін күйеуімен ажырасып кеткен деп жұрт айтып жүр. Мұнда қанша шындық барын кім ұққан, жә жарайды, керегіне сылтау іздеп сынықтан. Әйтсе де, өткен бір қызықты өз басымнан кешірген, ұмыталман әлі күнге өшіралман есімнен. Жаз келгенде намысты жан қол қусырып жатқан ба, қырман жаққа аттану шек ояна сабақтаңда. Көлік күші жеткілікті, адам күшін табалмай, жәрдем сұрап шапқылайтын бригадир Қоғанбай. Осынау бір тынымсыз жан қамшылаған торатын, әзіл қойтын, әрі менің жақын жүзден болатын. Жұмыстан соң тамашаға батайын деп бір еркін, Қоғанбайды шешесіне ертіп бардым Зеркүлдің. Біз келгенде қызы құйған ақ кеседен шай ішіп, жас бәйбіше жатыр екен төр алдында майысып. Қызы жылдам сырмақ төсеп, төрге жастық тастады. Қоғанбайым жайласып ап әңгімесін бастады. Дұрыс, сізге жүдә ұнар болар мына күй, колхоздың да жайын бір кез ойлау керек құдағи. Жә түсіндім, әңгімені созбаған жөн бет алды. Қария ма десем сізді, бала екенсіз сақалды. Қой шырағым, ақылға кел, таста мұндай ызыңды, жұртпен бірге еңбек етсін, жібер ертең қызыңды. Бара алмайды, ал анығы керек болса бармайды, деп құдағи қасарысып өз сөзінен танбайды. Барғызамын, Қоғанбай да бастай қайға барасың, колхозға айтам, ауданға айтам, мәселеңді қарасын. Тіпті бар ғой, қорқарым жоқ, қарай берсін қарасын, ауданыңның бір бастығы менің туған нағашым. Қыз шешесі бұрқан-тарқан ойы бардай жұлыспақ, бас аманда есік жаққа жетіп алдым жылыстап. Ертеңгілік ел ұйқыдан жаңа тұрғанда, көк орамал тартқан бір қыз келе жатты қырманға. Бәрі келді деп алғысын жаудыруда Қоғанбай. Зеркүл екен, жылаған ба екі көзі добалдай. Жанарында жаң оянған өжеттіктің нұры бар,
Байқауымша анасымен сөзге келген түрі бар. Адам жаны таулы шатқал, алуан қыры бар. Осы қыздың жүрегінде не сыр барын кім ұғар? Бәлкім бейбақ талпынама арманына жетем деп, ел сөз ғып жүр, бір жігітке ғашық болған екен деп. Ол жігітпен жолығуға тыйым сапты анасы, ана сөзін жығалмапты, ұяң қыз ғой шамасы. Мүмкін бәрін ұмытар ол, ұмытпаса сор болар, біздің жаққа көшіп келген себебі де сол болар. Жазбайтын бір жарасы жоқ, емші дейді ел уақытты, бірақ досым осы қызбен бола алама бақытты. Ұзақ ойлар дүмпуінен ашылғандай құлағым, мен Мұратқа бұрылдым да, той қашан деп сұрадым. Үндемеді ол, ізет сақтап тұрған ғой баяғы. Апам айтты, менен сұра, келес айдың аяғы. Той басталды, қоңыр күздің бір лайсаң кезеді. Өткел бермей тасып жатты ашулақ су өзені. Шатты хабар қуандырып, көз көргеннің талайын, ақ тілегін айтып жатты алыс жақын ағайын. Үлкен үйде қыз-боз бала би билесе ән салып, кәрі әжелер терезеден сығалайды тамсанып. Домбырасын кербез ұстап, мұртын сылап жайраңдай, жұбайларға қарап қойып, той бастады сайранбай. Шарықтап бақыттың жүр өмір көгін, үй болған қос бәйтерек армысыңдар, той үстінде гүлдесін көңілдерің, ақ ниетті достардың алғысынан. Бұл жүрек қуанышқа тойған емес, сол алғыстан гүлдесін дала мынау. Мұратжан сабау басты бойдақ емес, сен білдей күйеу болдың қарағым-ау. Тосады сыбағасын алдан көп күн, жаныңның оты мәңгі жалындасын. Киноға жеке барар халден кеттің, сен енді келін болдың қарындасым. Бұл байғұстың қай жерінде бұғып жатқан ақындық деп өзара әзілдесіп риза боп жатыр жұрт. Той дегенде жүрек оты лапылдамас жан бар ма? Әлденені есін алып жымияды шалдарда. Ал Мұраттың жүзі сынық, көңілсізде ол неге? Мұнда кел деп ертіп кірді мені шеткі бөлмеге. Ертіп кіріп үнсіз қалды, терезеге қадалып. Мен де тұрдым, алардай боп төзімімді адағып. Сәлден кейін сөз бастады, тауға қарап көлбеген. Тана көзді көр алдың ба, тойға неге келмеген? Селк еттім мен отқа шарпып, алған құстай қанатын, ертеңгілік көргенімде жылап тұрған болатын. Ұғалмадым, түсінбедім бұл ажарсыз күйіне. Түсте барсам, кетіп қапты әпкесінің үйіне. Мен Мұратқа қарап едім, қарадым да таң қалдым. Таң қалғаным жанарына жас тұнғанын аңғардым. Мөлдір шықтар кірпігінен үзіліп кеп сол шақтақ терезенің жақтауына тамып жатты моншақтап. Тамып жатты жүрегінің пәк сезімін алдар кім? Тана көзді сүйетіні сонда ғана аңғардым. Аңғардым да аласұрдым, бармағымды тістедім. Айналайын адал достық, неткен мұнша күштедің. Айналайын көзсіз достық, өз басыңның бақытынан тұрыпсың-ау жоғары. Өз басыңның қайғысында жұтыпсың-ау білдірмей. Жұтқыр түндер қинады ма кірпігіңді ілдірмей. Бәлкім маған кінәңда жоқ, кінәмді де кешірдің. Лаулап жанған өз отыңды өзің қалай өшірдің. Білмейтін бең, алтыным-ау, бақыт деген ауысқақ, жүрегіңнің іңкәр әнін неге айтпадың дауыстап? Тұра алмадым, бұдан әрі тұра алмадым мен шыдап, шығып кеттім жігерімді өкінішім қамшылап. Екі жастың бірлігімен қуанышын толғаған құлағыма келіп жатты қыз бозбала салған ән. Той өтті үшеумізді күрсіндіріп, сен жүрдің жанарыңа бір сыр бөгіп. Мен айттым, дос көңілді махаббатқа тіреу етсек қайтеді, әнімізді біреу етсек қайтеді. Сен айттың, шулы өзеннің табанында жатса да, тастар ылғи тас күйінде қалады. Мақсатына жаумыт қайғы батса да, нағыз достар дос күйінде қалады. Тұрақтылық барабар зат маржанға, біз де құрбым, бағынайық сол заңға. Адамбыз ғой, сондықтан да қателесіп жатамыз, кейде түн боп түнереміз, кейде таң боп атамыз. О Тәңір-ай, жасты қара көздегі
көбіне біз кінәлауға бейімдеуміз өзгені. Бүгін міне туған жерден кетіп барам шалғайға, тілегім сол, көзім өткір, көңілім ояу болғайда. Мүмкін әлі алда талай бақытымды сынармын, сүрінермін, намысыма сүйенермін, тұрармын. Ерік берсең орға жығып кетер бір күн асауқан, сақта тәңір қателікті біле тұра жасаудан. Егер жылдар саты болса, достық оның шегесі, шеге сынса, сатыңыздың сөгіледі көбесі. Әзір менің шегем аман, байлығым сол жалғызақ, сондықтан да өкінбеймін, таңдадым деп жолдызақ. Қашқан үшін қарлы қыстан, қаһар шашқан күздерден, мүмкін құстар әлде қайда бақыттырақ біздерден. Қырау сақал күз келгенше жаз жазығы жетеді, жаз өткен соң өскен жерін тастайды да кетеді. Мен де кетіп барам, еркем, оқу іздеп тым алыс, мұңайғанда сенің күлкің болушы еді жұбаныш. Бірақ мені құс секілді баянсыз деп ойлама, көкірегім туған жермен бір соғады қайдада. Өзіңді ескаламда толғанамын, неліктен жүдеп кеттің сен қарағым. Төсінде адасқандай кең даланың, қай жаққа қайда тартар жол қарадың. Дел сал боп тұрғаныңда сол шақ мына, жалт беріп үркек үміт аңсатты ма? Жоқ әлде жанбай сөнген бақытыңның бейкүнә сағынышы шаршатты ма? Ал сау бол мәңгі арман арым, мәңгіге ескаларым толғанарым. Өтінемін мүсіркеме, қорланамын, бақытым бол деп сені зорламадым. Бейнет пен үміт тауы арасында еш қызық көрмей өтті ол, нанасың ба? Жамылып көктем гүлін анам жатыр, ескерткіш қоя алмадым моласына. Үнімен қоңыр назды домбыраның, мен саған мамыр сазды ән құрадым. Санасам борышым көп барлығында, келер күн үлесіне қалдырамын. Тек мына аман тұрсын нұрлы таным, туламас көңіліңді тулатамын. Әніммен алақұйын жырымменен, мен әлі құлағыңды шулатамын. Өзеннен қадыр кетер ақпаған соң, жайраңда тасып толқып жатпаған соң, барамын алыс ұшып тана көзім, өзіңнен жылы сезім таппаған соң. Кеудеңде жалын жатыр лапылдаған, Мұратжан қандай ыстық атың маған. Мен сенің аласармас достығыңды әлемге айту үшін ақын болам. Әзірге ел назарын аудармадым, тілей бер төбешіктің тау болғанын. Мен кеттім білім қуып Алматыға, қайтадан көріскенше сау бол жаным. Жолым болды, еріп едім, сеніп едім үмітке, сенім деген жеңіс алып келеді екен жігітке. Студентпін, шаттық сезіп атар таңның үнінен, кәусар томдар айдынына құлаш ұрам түнімен. Қызықта көп, қызыл жасыл гүлдерде көп бақшада, қызыққам жоқ, әзер оған бұрылуға жоқ шама. Қайда ұмыту бал күндерден тағдырымыз бір аққан, апта сайын сағынышты хат аламын мұраттан. Хат аламын, мұнша маған неге уайым жейді екен, кейде ақша жібереді, тарығып жүрдей мекен. Әр хат сайын әрқилы сыр, әңгімеміз азбайды, мұрат бірақ зеркүл жайлы бір ауыз сөз жазбайды. Ойшаң терек сары орамал жамылғанда бақтағы, ойда жоқта шор түзілді сағыныштың хаттары. 4 тағандап 4 ай өтті, жаным тыным таппады. 5 ай өтті, 6 ай өтті, ешкім жауап қатпады. Күнде барып хабар күттім, пошта есігін тоздырдым, жан досыма өкпеледім, зеркүлді де жазғырдым. Аңтаң болып жүргенімде ауыл жаққа алаңдай біреу ішке кіріп келді. Бұл кім десем, Қоғанбай. Қайран жездем, қуанышым сыймағандай қойныма, кітабымды тастай салып асылдым ау мойнына. Көңілі жібіп, ол да аймалап сүйіп жатыр бетімнен, содан кейін сұрақтарды жаудырдым мен шетінен. Ауыл қалай, астық қалай, мал жайлаудан қайтты ма? Нұргүл апам Байқуат па, маған сәлем айтты ма? Бұлай қарай аттанарда тана көзді көріп пең, Мұрат қайда, Зеркүл қайда, хат жазбайды неліктен? Жездем тіпті өзгермеген, баяғыша көрікті, колхозшылар съезіне делегат боп келіпті.
Бірақ менің сұрағыма жауап қатпай үдеріп тұрып қалды, тұман басқан күз күніндей түнеріп. Шырағым, өмір қатал, өкінгенмен бар мамал, деп күрсінді ол, досыңа бір бақытсыздық орнаған. Қашан болсын диқаншының жаны тыныш тапқан ба, долана сай маңайында көздік жыртып жатқанда, жазатайым қалып қойған трактордың астында, оңай соқпас жас адамның бастанбағы ауғанда, түн ішінде улап-шулап алып бардық ауданға. Кеудемізге бой тоңдырған суық ойлар кептеліп, таң атқанша аурухана ауласынан кетпедік. Тірі қалды, екі аяғын кестірді де тізеден. Аңдамасаң мүйіз дейді, тағдыр кейде сүзеген. Содан бастап жан досыңның шаңырағы кертілді. 3 айдан соң шешесі кеп алып кетті Зеркүлді. Алып кетті тәңір атқыр, мейірімсіз арамай, хал үстінде жатқан қартаң анаға да қарамай. Сорлан аға қайдан жеңіл дейсін мұның салмағы, бастан жүрек ауруы бар, емдеткенмен болмады. Жұмды көзін қайғысына бүкіл ауыл тербеліп, сенің марқұм анаң жатқан көк шоқыға жерледік. Мұрат енді қайда бармақ, қарар кім бар күйіне, жібергеле жатқан білем мүгедектер үйіне. Тастай қатып қалдым, тілсіз, шегіндім де бір адым. Бұдан әрі ештеңені естімеді құлағым, ештеңені естігім де келмеді. Қалайсын бақ, игі достың мақсатының шөлмегі. Сыну деген немене бұл, қасірет пе, мазақ па? Тірі жүрсем жібермеймін оны мұндай азапқа. Оның әні үзілгенше менің әнім үзілсін. Достыққа дал бола алмасам, өз сертімде қала алмасам, онда мені туған елдің тұзырсын. Сүйенішім едің менің, өзің едің кеңесім. Өмірімде болған шығар жеңілісім, жеңісім. Бірақ аңғал күндеріме ұялам, ұйқымды да, күлкімді де керек десең, өмірімді қиялам. Асыл досым сен үшін. Ал сен мұндай жалынышты тіпті қажет етпейсің. От үстінде шешек атып, қар үстінде көктейсің. Сенің жаның аяулы, сен бәрінен жек көресің, мүсіркеуді, аяуды. Намысың мен өжеттігің туған елдің шекарасын күзеткен, сақшылардай міз бақпастан тұр ояу. Я, кімге керек құраяу? Мұнша биік жанармысың, мұнша шалқар болармысың, мұнша дархан болармысың құдаяу? Кеш, ауданға келіп қонды мен отырған самолет. Төбемізде теңбіл-теңбіл аспан тұрды ала көк. Тым асығыс жүгіреді жүрегімде тасыпқан, такси қуып жете алмайды қиялымды асыққан. Аурухана, дәрігерге сұрағымды жаудыра, Мұрат қайда? Дедім толқып, алып кетті аулына. Такси қайта жолға түсті, шымылдығын жапты түн. Мына бізден қызғанғандай кең даланың шаттығын. Көзіміз тық көрінеді туған ауыл бейнесі, алатау тұр алқам-салқам ағытылған жейдесі. Анау жатқан бүлдірген сай, қалың жыңғыл арасы, анау әне бізді өсірген анамыздың моласы. Қырғы үрмелей жүріп барып жағасымен бұлақтың, машинаны тоқтаттым мен, үйі мынау Мұраттың. Тоқтаттым да қуанышпен қарап қалдым таңданып, үлкен үйдің әйнегінен тұрды жарық шам жанып. Зеркүл қайтып келді мекен, деймін іштей ойлана, жақын барып терезеден сығаладым жай ғана. Кітап оқып Мұрат отыр, шат-шадыман көңілі, тірлігінен көңілсіздік көрмегендей өмірі. Бар назары Мұратқа ауып, алғашында сезбедім. Жанындағы Зеркүл шығар, болар дейсің өзге кім? Міне қызық, осы шақта жүзінен нұр тасыған сені көрдім, тана көзім жан досымның қасынан. Айналайын асыл әнім, бейнесіндей ақтаңның, сені көріп тебірендім, сені көріп шаттандым. Сұлусың сен, қатал күндер артпаған жаныңмен, тағы мені ғашық етші қалықтаған әніңмен. Достық жырын қайталаудан жалықпаған әніңмен, түсіндім ғой, кеш болса да түсіндім ғой бәрінмен. Бір өзімшіл пенделіктің ауқымынан босанып, тауға қарап ұзақ тұрдым, жанарыма жас алып. Ұзақ тұрдым, бізді қалай тоғыстырды жол мұнда, қадірлім-ау сенің іңкәр махаббатың алдында. Сенің ұлы дос жүрегің алдында, асқар таулар басын исін,
басын исін түгі де жоқ таң қалар. Екеуіңнен асқақ емес, биік емес енді олар. Сендер өшпей жаныңдаршы, сендер бақыт табыңдаршы, онсыз өмір мәндемес. Екеуіңнен бұл бақытты егер титтей қызғансам, соқыр болып қалсын көзім мәңгіге. Кез келгеннің қолы жетпес, кез келгеннің жолы жетпес. Айналайын ұлы достық, айналайын атыңнан, құлатпашы мені мәңгі осы биік сатыңнан. Айналайын ұлы достық, айналайын атыңнан.